Төлеби ауданында Көкпардан облыстық турнир өтті. Шымырбай Әуезбаев атындағы Көкпарға 8 команда қатысып, тартысты ойын болды. Кеңес одағы тұсында Көкпардың көркін қыздырып, Көкпаршы атағы ауысқа жеткен азаматтар аз болған жоқ. Сондай даңқты көкпаршылардың бірі Шымырбай Әуезбаев оңтүстік өңірінде ғана емес, қырғыз, өзбек ағайындар ұйымдастырған ұлттық ойынның бел ортасында жүріп, тақымы тастай ретінде танылған қасқасулық көкпаршы туралы аңыз көп. Шымырбай көкпаршының қайраты тасып тұрған шағында тақымына басқан серкені 2-3 жігіт тартып жұлып ала алмайды екен. Аты шыққан шәкірттері мен ізбасар інілері де аз емес. Осындай ізбасарлары қатысқан тартысты бәйге аясында Төлеби ауданының 90 жылдығына арналып ас берілді. Оған мұрындық болып отырған облыстық көкпар федерациясы мен Төлеби ауданының мұрындық болып отыр. Яғни Әуезов Шымырбай ағамыз одақтың 7 дүркін чемпионы болған. Бұл чемпионаттың өтіп отырған биыл 3-ші жыл. Мынау ұрпақтар сабақтастығы дейді ғой. Дауылбаев Әбілхан ағамыз бар, Түркбас ауданынан қонақ болып келіп отыр. Жаңағы Әуезов Шымырбай ағамыз, бұл екеуі де тұстас болған азаматтар. Әуезов Шымырбай ағамыз аудандағы ең ардагер, аңыз адам деп ат қойды ол кісіге. Аңыз адамымыз болса, соның ұрпақтары бүгінде өнер көрсетіп жатыр. Ол жерде мысалы Темірхан Айтбаев, Ақылбай Манкеев, Бәкіртаев, Сабыржан азаматтар сынды біздің бүгінгі атақ шабандаздарымыз бар. 99 жылға шейін 23-ке дейінгі жастар бүгін өнер көрсететін болады бізде.